құрметті жамағат, мешітке басып келген әрбір қадамдарымызды Алла Тағала сауаптарға жазсын. Бүгінгі айтатын бір күнде бір аят уағызымыз Бақара сүресі 67-ші аят. Алла Тағала бұл аяттарда біздерге былай деп баяндайды: Әстаъузу биллах ва из қала Муса ли қаумихи инналлаха ямурукум ан тазбаху бақара қалу ататтахизуна хузуа قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين صدق الله العظيم. Алла Тағала бұл аяттың аудармасында біздерге былай деп мархамат қылып айтады: Алла сендерге сыйыр союды бұйырды деп Мұса өз жұртына жаратқанның үкімін жеткізді. Бізді мазақ қылғаның ба деді олар қауымы. Мұса пайғамбар сонда ондай ақылынан адасқандардың бірі болудан сақтай гөр деп Аллаға жалбарынам деді Мұса алейхиссалам. Жалпы Бақара сүресі 67-ші аят. Бұл аяттың түсіндірмесінде ғалымдарымыз Ибн Хатимнің риуаятында келеді: Бәни Израиль ұрпақтары, Израиль ұрпақтарының арасында бір бай кісі өмір сүреді, бірақ артында мұрагері жоқ, сондай байлығын тастайтын ешкім жоқ, бірақ бауыры інісінің жалғыз баласы болады. Сол жалғыз баласын әлгі бай кісі Израиль әулетінен өзіне мұрагер қылып жақын ұстайды. Бірақ уақыт өте келе бауырының баласы қиянат жасайды. Өзінің әкесіндей болған, өзінің дәулетін табыстайтын сондай өзінің бай ағасын, көкесін нақақтан нақақ қасас қылып өлтіреді. Сөйтіп әлгі өлтіргеннен кейін ағасының мәйіт денесін басқа бір көршісінің үйіне апарып тастайды. Мақсаты байлыққа кенелу. Сол уақытта ертеңіне азанда таңертең тұрғаннан кейін таңда әлгі бауыры мұрагері өзінен өзі дауыс шығарып айқайлайды: менің ағамды, менің көкемді, әкемдей болған кісіні өлтіріпті, енді бұның жағдайы қалай болады деген сияқты осындай дауыс шығарады. Сонда ішіндегі бір ақыл тоқтатқан ақсақал бір кісі дереу сабырға шақырып, бұл нәрсенің анық-қанығын бір білсе Мұса пайғамбар біледі деп Мұса пайғамбарға жүгінейік дейді. Мұса пайғамбарға барып осы жағдайды айтады: осындай әулетіміздегі көршіміздің ең үлкені ақсақалы бай кісі қайтыс болды, артында ұрпағы жоқ, бірақ жалғыз бауырының баласы бар еді, сол кісі осы мәселені шешіп беруді тапсырды дейді. Бірақ бұл мәселеде Мұса алейхиссалам дереу Алла Тағаладан уахи арқылы: сендерге Алла Тағаланың әмірі бар дейді, бір сиырды сойыңдар, сол сиырдың денесінен бір бөлшек етті алып әлгі мәйіттің денесіне тигізсеңдер, ұрсаңдар, анау мәйіт тіріліп тілге келеді дейді, кімнің өлтіргенін нақты айтып береді дейді. Ешкім таба алмаған жағдайда солай жасаңдар дейді. Бірақ Мұса пайғамбардың сөзін жаңалдегі аятта келгендей: сен бізді мазақ қылғаның ба, ол сиыр не, қайтқан кісі қайтты, екеуінің арасында не айырмашылық бар, екеуі аспан мен көктей, аспан мен жердей деген сияқты бұл істі жабудың әрекетін жаса қиындата береді. Олай болмайды. Онда жарайды, сиыр сояйық, сен пайғамбар Мұса айтқандай, бірақ қандай сиыр сояйық? Қызылын сояйық па, ағын сояйық па, қарасын сояйық па, бұзауы бар ма, бұзауы жоғы ма? Осындай мәселемен істі қиындата береді, істі жапқысы келеді, ашқысы келмейді. Міне сол уақытта Мұса алейхиссалам осы қауымына қатты ренжиді: сендер бір Алланың әмірін неге қиындата бересіңдер, неге шектен шыға бересіңдер деп осындай қатты ескерту жасайды. Міне осы аяттарды әлгі жаңағы келеді түсіндірмесінде, аяттың тәпсірінде сол сиырды сойып Мұса пайғамбар айтқандай бір жаңағы денесінен бөлшек етті алып жаңағы мәйітке тигізген уақытта нақ өзінің бауырының баласы екендігін сиыр жаңағы қайтқан кісі дереу айтып береді. Денесінен бір бұлшық етті алып жаңағы қайтыс болған кісінің денесіне тигізгенде әлгі кісі орнынан тұрып Алланың әмірімен тұрып: мені өлтірген ешкім емес, өз бауырымның баласы, өзімнің мұрагерім өлтірді деп осы істің ақ қарасын ажыратып берген екен. Міне сол себептен бұл жерде біз Бақара сүресі 67-ші аятта не ұғынамыз? Алла Тағала Құранда бірнеше жерде келеді: ей адамзат дейді, бәни Исраиль, және насраниларға, христиандарға айтады, олар тым шектен қатты шығатын дейді, шектен шықпаңдар деп бірнеше аяттарда ескерту жасайды. Міне осы жағдай біздің арамызда, яғни мұсылмандардың арасында қайталанбасын деп Алла Тағала осы аяттарды біздерге ескертіп айтады.
Өткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің имам Ахмадтан келетін хадисте келеді. Абдуллах ибн Аббастың риуаятында «Уа адамдар, дінде шектен шықпаңдар» дейді. Сендерден бұрынғы қауымдар шектен шығу арқылы жоқ болып құрдымға кетті дейді. Міне, мәселе осы екен. Шектен шығу. Алла Тағала және дініміз ислам шектен шығудан қайтарған екен. Қандай да бір істе болмасын. Сол себептен Бәни Исраилдің ұрпақтары сияқты бізде шектен шықпайтындай тіршілік жасауымыз керек екен. Намаз ба? Намазымыз өз уақытында. Ораза ма? Оразамыз. Құлшылық па? Құлшылығымыз. Міне, сондай неге намаз, ол неге былай болды, неге былай болмады, біздің ғалымдарымыз барлық мәселені орын-орнына қойып кеткен. Мәселе тартыспай, шектен шықпай, өз құлшылығымызды орындау екен. Міне, Бәни Исраил қауымға Алла Тағала ескерту жасады, бір сиыр сойыңдар, сол сиырды сою арқылы мән-жайды анықтайсыңдар деп. Бірақ олар істі тым ауырлатқан баяндайды. Ақ сиыр ма, қызыл сиыр ма, жоқ, бұзауы бар ма, бұзауы жоқ па, жоқ, жасы қандай болу керек, жас мөлшері қалай болу керек, басында қалы болу керек па, аяғында бір дағы болу керек па, семіз ба, арық па, осындай мәселені айтып-айтып, жаңағы істі қатты созылғандығы айтылады, Құранда баяндалады. Сол себептен Алла Тағала біздерді шектен шықпайтындай өзінің лайықты құлы, пайғамбардың лайықты үмметтерінен болуды жазсын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله أكبر